қаланың энергетикалық әлеуетін арттыру бағытында қандай қадамдар жасау қажет? Шаһардағы шағын және орта бизнесті дамыту деңгейі қалай? Осы және өзге де мәселелер қалалық мәслихаттың кезекті 23-ші сессиясында кеңінен талқыланды. Бүгінгі таңда қалада 1500 шақырымнан астам жоғары кернеулі электр желісі мен 478 дана қосалқы қондырғы орналасқан. Жалпы шаһарға қажетті энергия көзінің 40% жергілікті жерде өндірілсе, қалған бөлігі сыртқы көздерден алынады. Соңғы 4 жылда қала аумағындағы өз бетінше орнатылған электр желілерін жөнге келтіруге 486 миллион теңге қаралған. Дегенмен мәселе әлі де бар. Депутаттар алдында баяндама жасаған қала әкімінің орынбасары облыс орталығында 95 шақырымнан астам электр желісі талапқа сай келмейтінін тілге тиек етті. Қала аумағындағы өз бетінше талапқа сай емес орнатылған электр желілерін жою мақсатында облыстық бюджеттен 486 миллион теңге қаражат бөлініп, Қызылорда электр тарату тораптары компаниясы акционер қоғамы арқылы соңғы 4 жылда проблемалық мәселелер кезең-кезеңмен өз шешімін табуда. Бөлінген қаржыға 40 дана трансформаторлық қондырғылар мен 101 шақырым әуе желілері жаңартылды. Қалада жыл басынан бері кәсіпкерлердің өз қаражат есебінен жалпы құны 6 миллиард 658 миллион теңгені құрайтын 176 кәсіпкерлік нысан іске қосылған. Бұл 2000-ға жуық адамның жаңа жұмысқа орналасуына мүмкіндік беріп отыр. Жалпы өңірде жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағытында биыл 50 жобаны ұсыну жоспарлануда. Мұнан өзге қала мен ауылдық округтерден 197 адам несие алуға ниет білдірген. Сессия барысында халық қалаулылары бизнесін бастаушылар форс-мажорлық жағдайға тап болғанда сақтандырылу қажеттігін көтерді. Мәселен, малда кездесетін кесел мен егін шаруашылығындағы аурулардың жаппай белең алу кәсіпкерге едәуір шығын әкелмек. Жаңадан кәсіп бастауға ынта білдірген азаматтардың ең тиімді жолы ол дайын бизнес жоспарын әзірлеп ұсыну. Осы мақсатта облыстық кәсіпкерлер палатасы тарапынан өңіріміздегі жоба бастамашыларына 821 миллион теңгені құрайтын 364 бизнес жоспар дайындалып, оның ішінде 201 миллион теңгені құрайтын 91 жоба жүзеге асырылды. Нәтижесінде жаңадан 118 жұмыс орындары ашылып отыр. Даму кәсіпкерлікті қолдау қоры арқылы 32 бизнес жоспар әзірленіп, оның ішінде 96 миллион теңгені құрайтын 7 жоба қолдау тауып, 12 жаңа жұмыс орны ашылды. Сессияда сөз алған қорғаныс істері жөніндегі басқарма басшысы әскери қызметке шақыру жұмысы туралы баяндады. Былтыр қаладан 420 азамат әскерге аттанып, тапсырыс толығымен орындалған. Сондай-ақ 2021 азаматтың әлеуметтік жағдайлары жан-жақты зерделенген. Олардың 1659 әскерге жарамды болса, 362 азамат денсаулықтарының жарамсыздығына байланысты комиссиядан өте алмаған. Мұнан өзге күн тәртібінде әкімшілік қызметшілердің қызметін бағалау, қаланың әкімшілік аумақтық схемасын бекіту мәселелері қаралып, кезекті сессияның төрайымы болып Ләйла Қожаниязова сайланды. Жиын соңында қала әкіміне Қазақстан Республикасы кәсіподағының еңбек даңқы медалі табысталды. Ал депутат республикалық қоғамдық саяси газеті жүргізген байқау нәтижесінде Роза Боханова үздік қалалық мәслихат хатшысы атанса, Сәрсенгүл Биғожа үздік депутат деп танылды. Асқар Тәжиев, Бауыржан Қожамұрат, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.